İldarda jekpe-jek jankerleri jaqsı taniydı. And still NFC lightweight champion of the world, İldar Kudaybergena. NFC tüjürümü boyunca чемпиондук белдиктин ээгери. Ал онун алдында бас бостандыгынан айрылып 7 жылын таргапаста өткізген. Соған карамастан Элдар өткенге мойымай өз-өзін кайрау мен болды. Соның арқасында биік белестерді бағындырды. Енді осы өмірлік тәжірибесін тағдырлас жандармен бөлісті. Ассалому алейкум достар. 5-ші Наурыз күні Алматы аренада Найза 37 атты халықаралық ивент өтетін болады. Соған Найзаның жігіттерін қолдауға келіңіздер. Мықты шоудан қалып қоймаңыздар. Бірінші рет бойдан кейін отқан кезде что барып кішкене мотивационный сөз айтып, балаларды поддержка жасап сондай бір ой болған. Сосын бір арада уақыт өтіп, басшылықтармен сөйлесіп, рұқсат алып, сонымен келдік. Тақырып сол, осы жолға, мысалы, осы жерден шығып, аман-есен қайтып келмеуге, мысалы, сосын айтады, жизненные ценности, то, что вот семья, родители. Негізі түсу мекемелерінде түсіндірме жұмыстары тұрақты жүргізіліп тұрады. Осы мақсатта еліміз бойынша жүздеген теолог пен психолог маман жұмыс істейді. Бұған қоса қазір әр түрменің ішінен арнайы штат ашылып, осы бағыттағы жұмысқа ерекше мән беріліп жатыр. Бұл жердегі негізгі мақсат, яғни сотталушылар арасында зайырлық құндылықтарды түсіндіру, одан кейін мынау дінге қатысты құқықтық нормаларды түсіндіру, одан кейін теологиялық түсіндірме, яғни тереңдетілген діни мәселелерде, мына әсіресе терроризмдік актілердің жасауына себеп болатын жаңағы конспирациялық ақпараттар бар әртүрлі діни мазмұнда. Осыларды аразлығын ашып, біз түсіндіріп жұмыстар жүргіземіз. Уәкілетті органдар мен арнайы мамандардың бірлескен жұмысы арқасында кейбір сотталушылардың көзқарасы өзгерген. Енді алдағы уақытта осы қарқыннан таймай жұмыстың ауқымы мен аясын кеңейте түсу керек дейді мекеме басшысы.